Видео, аудио ақпаратты ең алғаш таспаға түсіру талпынысы 19-шы ғасырда басталыпты. Содан бері... үздіксіз дамып келеді. Ал бұл мұлқау фильмдер 16 кадрмен түсірілсе, бүгінгі сандық бейне жазбаның стандарты 24 кадр. Алғашқылардың бірі болып түсірілген бейне жазбалар 1946 жылы Артикон, 1950 жылы Видикон деп аталатын камераларға түсірілді. Сол кездегі жоғарғы технология болғанымен камераны орыннан қозғалту қиынға соққан. Ал бұл кассеталар VHS деп аталады. Мұны 1976 жылы жапон инженері Сидзо Такано ойлап тапқан екен. Бұл VHS кассеталарға 60 минуттан 900 минутқа дейін, яғни 15 сағаттық видео-аудио ақпарат түсіруге болады екен. XXI ғасырда барлық аудио бейне жазбалар цифрлық жүйеге ауысты. Бүгінде бейне клиптер секундына 120-150 кадрмен түсіріледі. Яғни кадр көп болса, сапа да соншалықты жақсы. Десе де адам санасы, көз жанары мұндай қысқа импульстарды қабылдамайды. Айталық Жапонияда покемон сериалын көрген балалардың бір бөлігі кадр жиілігінен эпилепсиялық сырқатқа ұшыраған деседі. Қазіргі таңда кез келген адамда ұялы телефон болғандықтан камераға түсіру қол жетімді. Түсірілген материалды сақтайтын құралдар да ақпараттық технологиямен бірге қарыштап дамуда. Мынау қолымдағы микрофлешканың бүгінгі түрі, оның 15 сағатқа дейін өздіксіз видео жазуға қауқар жетеді. Таспаланған материалдың сапасы салыстыруды қажет етпейді, жұмыс жасау механизмі де ерекше. Ал алдағы 10-20-50 жылда қалай түрленері маған да қызық.